Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар, сіздердің назарларыңызға аналитикалық химия пәнінен, аналитикалық химияда комплексті қосылыстар тақырыбындағы лекциямды ұсынып отырмын. Сабақтың мақсаты – комплексті қосылыстардың қасиеттері мен құрылысы изомериясы жайлы түсінік беру, комплексті қосылыстар туралы білімдерін ойлау, есте сақтау дағдыларын қалыптастыру. Мына жерде жоспар берілген, бұл жоспарда 6 сұрақ қарастырылып тұр. Бүгін осының алғашқы үшеуіне тоқталамыз. Комплекстік қосылыстар немесе координациялық қосылыстар туралы көптеген ғалымдар зерттеген, ең алғаш 1871 жылы Менделеев комплекстік қосылыс туралы баяндама жасаған. Менделеевтің жасаған баяндамасын 1911 жылы Альфред Вернер координациялық теория негізінде қалап, осы комплекстік қосылыстар туралы мәліметтер ұсынған. Қазір атом құрылысы тұрғысынан негізгі және қосымша валенттілік мәні толық анықталады. Негізгі валенттілік ионды немесе ковалентті байланс, ал қосымша валенттілік ковалентті байланстың бір түрі бұл донорлы акцепторлы механизм арқылы түзіледі. Донорлы акцепторлы механизм арқылы ковалентті байланс түзілу үшін бір элемент атомның бос орбитали, ал басқа атомның байланс түзуге қатыспаған жұп электроны болуы тиіс. Жұп электроны бар атом электрондарын бос орбитали бар атомға беріп байланысады. Сонымен құрамында донорлы акцепторлық механизм арқылы ең кемінде бір байланысы бар қосылыстарды комплексті қосылыстар деп атаймыз. Комплексті қосылыстар негізінен қарапайым ауыстырылмайтын бөлшектерден тұрады, яғни атомдар, иондар немесе молекулалардан. Солардың әрекеттесуі нәтижесінде түзілетін күрделі заттар. Мына жерде қызылмен көрсетіліп тұр, тік жақшамен комплексті қосылыс, тік жақшамен алынған SO4 деп тұр. Купром NH3 төрт еселенген SO4. Бұл комплексті қосылыс аммиак пен купром сульфатының әрекеттесуі нәтижесінде түзілген. Мына жердегі комплексті қосылыс бұл натрий гидроксиді мен алюминий гидроксидінің әрекеттесуі нәтижесінде түзілген. Комплексті қосылыстың мына жерде құрылысы көрсетілген. Негізі әрбір комплексті қосылыс ішкі сферадан және сыртқы сферадан тұрады. Тік жақшамен берілген, яғни мына жерде тік жақшамен мына жер және мына жер көрсетілген, яғни мынау сыртта тұрған калий атомдары, иондары, яғни бұлар сыртқы сферада тұр, ішкі сферада темір тұр және лигандалардың ролін циан атқарып тұр. Сонда комплексті қосылыс ішкі сферадан, сыртқы сферадан тұрады. Мынау сыртқы сферасы, мынау тік жақшаның ішінде тұрғаны бұл ішкі сферасы. Комплекс түзуші негізгі атом бұл элементіміз темір болып табылады, комплекс түзушінің ролін әрдайым метал атқарады, және оның айналасында тұрған циан ионы бұл лиганданың ролін атқарады. Ал лиганданың қасында тұрған сан, 6, ол координациялық сан деп аталады. Сонда мынау калий гексоцианоферраты деп аталынады комплексті қосылыстың. Яғни бұл жерде темірдің 3.9 дәрежесі көрсетілген. Координациялық теорияның негізгі қағидалары. Комплексті қосылыста оң зарядты ортада орналасқан атомның комплекс түзушінің орны зор. Комплекс түзуші орталық катион, вакантты электрондар орбитальдарымен метал катионынан тұрады. Яғни мына жерде көрініп тұр, мынауымыз метал плюс, бұл комплекс түзуші метал, орталық атом, ал вакантты орбитальдарының ролін лигандалар атқарады. Периодтық системада D элементтер комплекстік қосылыстарды көбіне түзеді. Мысалға, мына жерде металдар D элементтері мыс, кобальт, темір, тотығы 3+, гидраргиум және тағы да басқа. P элементтер сирек болады, алюминий 3 соның ішінде, және кейбір бейметалдар кездеседі комплекстік қосылыс түзушінің ішінде. Екінші, комплекс түзушінің айналасында бөлінбеген электрон жұптары болады, яғни неподеленный электронный пары деп айтады. Олар теріс зарядты иондар немесе бейтарап молекулалардың ролін атқарады. Оларды лигандалар деп аталады. Мысалы, лиганданың ролін молекулалар атқарады, аниондар атқарады. Молекулалар ол H2O, NH3, аниондар мынау теріс зарядты циан анионы, OH, хлор, бром, NO2-. Және суды, лиганда су молекуласы болса, онда аква деген сөз қосылады. Аммиак болса амин деген, OH болса гидро, циано болса циано, хлор болса хлора деп қосылады. Келесі.
Координациялық саны комплекс түзуші қосалатын легандалар саны. Координациялық саны орталық ионға қарағанда 2 еседей көп болады. Мысалы, плюс 1-де 2 координациялық сан болады. Плюс 2 болса, 4-6 координациялық сан болады. Плюс 3 болса, металдың тотығы дәрежесі. Координациялық сан 6-4, плюс 4 болса, 8-6 болады. Комплекстің ішкі сферасындағы әрбір леганданың орнын саны леганданың координациялық сыйымдығы деп аталады. Олар монодентантты легандалар болып табылады. Координациялық сыйымдылығы бірге тең. Оларға хлор минус, бром минус, йод, циан, NH3 жатады. Бидентантты легандалар координациялық сыйымдылығы екіге тең. Оларға сульфат, карбонат, оксалат және тағы да басқа иондар жатады. Полидентантты легандалар атайтып тұр. Легандалардың координациялық сыйымдылығы 3-4-6-ға тең болады. Комплексті ион мен комплексті түзуші зарядты анықтау. Комплексті қосылыс молекуласының заряды болмайды, яғни электробитарап бөлшек болып табылады. А егер леганда болып молекула табылатын болса, онда комплексті ионның заряды комплекс түзушінің зарядына тең болады. Егер леганда болып молекула және ион табылатын болса, онда комплексті ионның заряды комплекс түзуші мен легандалардың зарядтарының алгебралық қосындысына тең болады. Комплексті ионның заряды арқылы комплекс түзушінің зарядын есептеуге болады. Мысалы, мына жерде темір 3 валентінің комплекстік қосылысы берілген, бізге осы комплекстік ионның зарядын табуымыз керек, ішкісін. Яғни, біз білеміз темір 3 валентті циан минус 1, осылардың алгебралық қосындысын аламыз. Яғни, минус 1-ді 6-ға көбетеміз, минус 3, минус 1 көбетілген 6, тен плюс 3. Яғни, комплекстің заряды плюс 3-ке тен. А келесінде комплексің заряды минус 4-ке тен болады. Комплекс түзуші ионның тотығы дәрежесін анықтау. Міне, сіздерге мысал ретінде комплексті қосылыстар берілген. Осы жердегі түзуші ионның, яғни орталық атом алюминийдің тотығы дәрежесін анықтау керекпіз. Біз білеміз натрий плюс 1, мысал ретінде, фтор минус 1. Осылардың екеуінің алгебралық қосындысынан біз алюминийдің тотығы дәрежесін таптық. Яғни плюс 3. Сол сияқты магнийдікі плюс 2, алюминийдікі 3, темірдікі плюс 2, алюминийдікі 3. Купрумдығы плюс 2 болып табылады. Келесі, комплексті қосылыстардың құрылысы. Комплексті қосылыстардың құрылысын айтылықталатын болсақ, жаңамен алдында айтып кеткен, комплексті қосылыстарды көбінесе периодтық системадағы D элементтер зет деп айтадым. D деңгейшесінде біз білеміз 5 ұяшық болады. Мысалы, кобальт ионын алатын болсақ, валенттілік байланс әдісі бойынша донорлы акцепторлік механизм арқылы комплекс иондар түзілетіні анықталады. Комплексті ионның түзілуін D металдары үшін S, P, D, F деңгейшедегі вакантты орбитальдар арқылы түсіндіруге болады. Мысалы, кобальт 0 зарядты кобальттікі 4S, 4P, 3D болады. Кобальт 3 плюстікі 4S, 4P, 3D болады. Комплексті қосылыстардың әрі-қарай құрылысы, мысалы, кобальт плюс 3 талайық. Ішкі комплексті қосылыстарда берік байланыс түзілу үшін электрондарды жұптастыру арқылы 2 орбитальді босату тиімді. Сол кезде біз 2 орбитальді босатамыз, сонда бізде 3D2 болып қалады. Ал төменгі жағында бұл аммиак бізде комплексті қосылыста координациялық жаңағы леганданың ролін атқарып тұр мына жерде. Валенттілік байланыс әдісі бойынша мына жерде сіздерге берілген комплекстің түрі гибридтелуі октаэдрлі болса D2SP3, тетраэдрлі болса SP3, квадратты болса DSP2, сызықты болса SP, типі SP3D2. Оны мына жерде схема түрінде Хунт ережесі бойынша ұяшықтарға орналастыру арқылы көрсетілген. Осы жерде валенттілік байланыс әдісі бойынша кобальт фтор алтының, яғни донорлы акцепторлы байланыс бойынша электрондардың ұяшыққа орналасуы көрсетілген. Келесі, комплекстер үшін, кобальттың комплекстер үшін молекулалық орбитальдар әдісі көріп отырсаңыздар, 3D, 4P және 3S арқылы байланысқан. Кристалдық өріс теориясы да комплексті қосылыстарға өзінің әсерін тегізеді. Яғни, сонда бұл жерде оң зарядтылар, міне көріп тұрмыз, оң зарядты, теріс зарядты, оң зарядты, теріс зарядты бұлттар бір-бірімен бүркеседі. Сөйтіп DXY, DXZ, DXYZ-ке орналасады.
Кортында сонымен комплексті қосылыстар қалыпты жағдайда әр қайсы дербес түрде кездесе алатын анағұрлым қарапайым ауыстырмайтын бөлшектер. Яғни, егер де сіздер комплексті қосылыстар туралы толығырақ білгілеріңіз келсе, төменде берілген сілтемедегі бейне жазбадан көре аласыздар. Енді мына жерде кері байланс әдісі, бас бармақ тәсілі, барлығын түсіндім, енді түсініп келемін, түсінбедім деген осындай осы тәсілді пайдаланып, сіздер менің парақшама жазып жібересіздер. Сұрақтарыңыз болса, қоя берулеріңізге болады. Қош сау болыңыздар.